Бүгін Петропавлда Ульянов және Алтынсарин көшелерінің қиылысында ыстық су құбыры жарылды. Оқиға таңертеңгі сағат 10-дар шамасында орын алған. Төтенше жағдай салдарынан жақын маңда орналасқан тұрғын үйлер мен бірінші қалалық балалар емханасының жертөлесіне ағын су еніп, тәртіп сақшылары көшедегі көлік қозғалысын уақытша шектеді. Төтенше жағдай маңына жақын орналасқан баспана тұрғындары қауіпсіз жерге шығарылып, тиісті көмектер көрсетілді. Белгілі болғандай, апат тозығы жеткен құбырдың істен шығуынан туындаған. Жылу магистралиндегі апатты ауыздықтауға қаладағы коммуналдық кәсіпорындар мен құтқару қызметтен 25 жұмысшы және 20 арнайы техника тартылды. Ведется замена трубы. Қазіргі уақытта жылу магистралінің 8 метріне жөндеу жүргізіліп жатыр. Оқиға орнында апаттық құтқару тобы жұмыс істеуде. Бүгін түнгі сағат 22:00-де ыстық су құбыры іске қосылатын болады.